Петропавл қалалық мәслихатының кезекті сессиясы өтті. Жиын барысында 2023-2025 жылдарға қала бюджеті бекітілді. Бұдан бөлек мәслихат депутаттарының қабылдаған бір қатар шешімдеріне өзгерістер енгізіліп, жыл бойы атқарылған жұмыс қорытындыланды. 2023 жылы шахар бюджеті 30 миллиард 412 миллион тенгені құрамақ, ал 2022 жылы 25 миллиард 899 миллион тенге болған. Онымен қоса өтіп бара жатқан жылы қазына салық есебінен толығып тұрды. Келер жылы да салық есебінен бюджетке жоспар бойынша шамамен 21 миллиард түсуі тиіс. Общий объем расходов города на 23 год составит. Келер жылға жоспарланған қала шығыны 30 миллиард 412 миллион тенгені құрамақ. Мұнымен қоса облыс бюджетіне 19 миллиард 44 миллион тенге көлеміндегі міндеттемелерді өтеу жоспарланған. Сонымен қатар жергілікті атқарушы органдар облыс бюджетінен кредиттік үйлердің құрылысына жасалған келісім шарттарды жасауға 12 миллиард 565 миллион тенге қарызын өтемек. Жалпы 3 жылға бекітілген 100 миллиардқа жуық қаражат облыс орталығының жолдарын ретке келтіруге, көшелерді абаттандыруға, жарықтандыру мәселесін және әлеуметтік көмек көрсетуге бағытталмақ. Мәселен, келер жылы халықты әлеуметтік қорғауға 3 миллиардтан аса қаржы бөлінеді. Бұл сомаға жерлестерімізді еңбекпен қамту, мүмкіндігі шектеулі жандарға көмек көрсету сынды мәселелер шешіледі. Объем расходов по отраслям в реальном секторе. Нақты сектор салалары бойынша шығыстар көлемі 4 миллиард 831 миллион тенге. Бұл келесі бағыттары бойынша міндеттемелерді орындауға мүмкіндік бермек. Жолаушылар тасымалын субсидиялау 1 миллиард 701 миллион тенге. Көшелерді жарықтандыру 1 миллиард тенге. Абаттандыру жұмыстарына 816 миллион тенге. Автомобиль жолдарын қалыпты жағдайда ұстауға 476 миллион тенге бөлінеді. Сондай-ақ депутаттар жыл бойы атқарған жұмыстарын қорытындылады. Майгүл Селбек, Михаил Казначеев, жаңалықтар қызметі.